Күнрайы күрт суытқалы өрттен болар қауіп артып, түтінге тұншыққандардың саны көбейді. Төтенше жайттың алдын алуға қарапайым қауіпсіздік шарасы сақталмайды деп құтқарушылар болса дабыл қағуда. Пешпен жылнар жер үйлерде өрт оқиғасы жиі тіркеледі. Көміртегі тотығына сақтанып, өрт қауіпсіздік ережелерін сақтауды міндеттеген акция өтті. Төтенше жағдайлар басқармасы қалалық әкімдік қызметімен бірлесіп жылыту маусымында тосын жайтқа жол бермеу мақсатында көміртегі тотығынан сақтану акциясын өткізді. Төтенше жағдайлар басқармасы мамандарының қатысуымен мұқтаж отбасыларға көмек ретінде өрттің алдын алар дыбысты дабылғақыш тегін орнатылуда. Көміртек тотығы иіссіз көрінбейтін газ болғандықтан оның шамадан тыс жиналғанынан белгі берер мұндай құрылғылардың орнатылуы аса маңызды. Адам өміріне алаң қылған аталмыш акция жылыту маусымының соңына дейін жалғасады деп отыр шараны ұйымдастырушылар. Бүгінгі күнде Қарағанды қаласының төтенше жағдайлар басқармасы көміртегі тотығынан сақтану деген акциясы жүріп жатыр. Және келе жатқан жаңа жылды тойлау құттықтаудың алдында біз өрт қауіпсіздік ережелерін сақтау туралы Қарағанды қаласының қонақтары мен тұрғындарына жеткізу жұмыстарын жасап жатырмыз. Төтенше жағдайлар департаментінің бастамасына еріктілер де қосылды. Құтқарушылар қатты отын пештерін қалай дұрыс пайдалану, кішкентай балаларды қараусыз қалдырмау керектігі туралы халық арасында ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Төтенше жағдайлар департаментінің мамандары тұрғындар арасында көміртегі тотығынан улануды болдырмау үшін жылыту пештері мен түтін мұржаларын тазалау, мұржадан түтін шығатын саңылауды тексеріп, түнде пештің мұржасын жаппау, газ жүйелері мен жылу жүйелерін ұқыппен пайдалану ережелерін сақтау қажеттігін еске салады. Егер қызыл жалын шыққанын көрсеңіз, немесе түтіннің иісін сезсеңіз, 101 немесе 102 телефонына қоңырау шалыңыз. Айдын Тонтайтегі, Мейіржан Жұманмұратов, Николай Шевелев, 5-арна.